Есту қабілеті қалыс қалған жандардың керемет картиналары көрмеге қойылды. Облыстық бейнелі өнері мұражайында қаламыздың мерейтойына орай шабыт атты көрме ашылды. Мына суреттер есту және сөйлеу қабілеті қалыс қалған жерлестеріміздің туындылары шабыт атауымен ұсынылып отырған көрмеде шынымен керемет картиналарды және тоқымадан жасалған қолөнер бұйымдарын тамашалай аласыздар. Әр суреттің айтпағы бар, мүмкіндік шектеулі жандар осынау шығармалар арқылы ішкі тебіреністерін, көзқарас пайымдарын жеткізе білгендей. Қарағанды қаласының 90 жылдық мерейтойына арналған көрмені Саңырау жандар мәдениет үйінің бейнелеу және сәндік қолданбалы өнер студиясының өкілдері мен облыстық бейнелеу өнері мұражайы бірлесе ұсынып отыр. Кезекті осындай көрмеміз мына қаламыздың, көрікті қаламыздың 90 жылына арналған сол үлкен шара болайын деп тұр. Мынау жалпы халық көрсін осындай біздің мынандай әгі адамдар бар екенін, осындай Саңырау болса дағы, осыған құлақтар естімесе дағы, бірақ осындай дүниені сол көздерімен қалай көретінін, қалай мен сол қылда қаламның арқасында қалай көрсетінін соны бүгін қала халқына көрсетуіміз келіп тұр. Жалпы мұндағы еңбектердің басым бөлігі Саңырау жандар мәдениет үйінің өнер ұшқыны балаларға арналған бейнелеу және қолданбалы өнер студиясының жетекшісі Қазақстан Республикасы суретшілер одағының мүшесі Сергей Шигалихиннің туындылары. Ол графика, көркем пейзаж және символдық метафоралық кескіндеме саласында сурет салады. Сергей Данилович сурет өнері саласында танымал жан, республикалық тіпті шетелдік көркем өнер көрмелерінің қатысушысы. Қала күні мерейтойына орайластырылған осынау көрмеге бұрын-соңды еңбектерін көрсетіп танытпаған суретшілер де қатысып отыр, дейді өнер студиясының жетекшісі Сергей Шигалихин. Бұл көрмеде 5 суретші өз туындыларын ұсынып отыр. Олардың сурет өнеріндегі бағыттары әртүрлі. Әрбір суретшінің өз әлемі, өз көрінісі бар. Кейбір суретшілеріміз өз еңбектерін алғаш рет көрмеге ұсынуда. Лапин Александр Николаевич пен біздер көп жылдан бері сурет саламыз. Мен пейзаж портрет, натюрморт бағытында сурет салғанды ұнатамын. Философия бағытында да қылқалам көмегімен сурет ұсынғанды жақсы көремін. Эксперимент жасап кескіндегенді де, саяхаттап жүргенді де көңілім қалайды. Грузия мен Индияда көркемөнер көрмелеріне қатысқан танымал суретші Сергей Шигалихин әлі де болашақта көптеген көріністі суретпен жандандырсам дейді. Шығармашылыққа жақын суретшілердің қызықты әлемі көрмеде сан түсті көріністе кескінделіпті. Барлық еңбек тамаша. Айта кетері шабыт атты осынау көрмеге Сергей Шигалихин мен Александр Ляпиннен басқа тағы үш суретші. Атап өтсек, Сәкен Сқақов, Дария Гизатуллина және Анара Тұрғанованың еңбектері қойылған. Барлығы 70-ке тарта сурет шығармалары қойылған көрме ақпанның 18-ine дейін көрермен назарында. Бақыт Күлматова, Мержан Жумамұратов, Николай Шевелев, 5-ші арна.